Assalamu alaikum құрметті тілшілер қауым, сіздермен бірге Yellowstone Berkeley. Тіл оқу кезінде ең жиі қойылатын сұрақтардың бірі, тіл оқу үшін міндетті түрде шетелге шығу шарт па? To be honest, judging by my own experience, I haven't visited any English countries, yet I could learn English by myself. والأمر اللغة العربية يشبه الأمر اللغة الإنجليزية أيضا، وأنا ما زرت أي بلاد العربية، كما ترى أتكلم بالعربية الحمد لله. Hem de Türk dilini okumak için de hiç Türkiye'ye gitmemiştim. Бұдан шығатын қорытынды шарт емес, алайда пайдасы бар. Талдап көрейік. Қандай да бір тіл оқитын болсаңыз, міндетті түрде 3 кезеңнен өтесіз. Бірінші кезең ол бастапқы дәреже, beginner дәрежесі. Одан кейін ортаңғы дәреже intermediate және жоғарғы advanced дәрежесі. Тіл оқу кезінде шетелге шығу қай кезде пайдалы болады? Көбінесе ортаңғы intermediate дәрежесінен жоғары кезеңде. Неге? Тілді енді оқып бастаған кезде сіздің оқитыныңыз тек қана тілдің негіздері, қарапайым сөздер, сөйлемдер. Және бұл себептен де бастапқы кезеңде қандай да бір артық ақпараттың қажеті жоқ. Керісінше өзің үшін қиын болып кетуі әбден мүмкін. Ал енді бұл видеоның шын сұрағына келейік. Үйде тіл оқу мүмкін бе? Көпшілік адам тіл оқу үшін міндетті түрде оған қаражат қажет, оған мұғалім жалдау керек, курсқа қатысу керек, сабақтарға қатысу керек деген ойда. Алайда шын мәнінде үйде тіл оқу әбден мүмкін. Сіздермен жалпы тіл оқудың екі түрлі жолымен бөлісе кетейін. Бірінші жолы ол ақылы курстарға бару, сабақтарға қатысу, мұғалім жалдау сияқты жолы. Және екінші жолы кез келген адамға қолжетімді болған интернеттегі материалды қолдана отырып үйрену. Осы ретте ақылы курстардың, сабақтардың бірнеше кемшіліктерін атап өтейін. Айтып өтетін бір нәрсе, бұл видео ешқандай да ақылы курстарды немесе мұғалімдерді жамандауда емес, тек қана сіздерге альтернативті басқа жол көрсетуде. Бірінші кезекте сіз ағылшын тілін оқыңыз келді делік. Ағылшын тілін енді бастайсыз. Яғни beginner дәрежесіндесіз. Сіз ақылы курсқа немесе сабаққа офлайн не онлайн болсын, ол қатты маңызды емес, сабаққа бардыңыз делік. Сіздің тобыңызда болатын басқа да адамдар, олар да beginner, яғни бастапқы дәрежеде болатыны айтпаса да түсінікті. Мұғалім сіздерге жұппен жұмыс жасауға тапсырма береді. Яғни сіз тобыңызда басқа адаммен сөйлесесіз. Бір мезетте алдыңызда отырған адам I go to school дейді. I go to school, to school, to school. Oh, America. I go to school, to school, to school, to school, to school. Адам емес. I go to school. I go to school, to school. I go to school. I go to school. I go to school. Jennifer. I go to school, to school, to school. Jennifer. I go to school. Бұдан кейін сіздің listeningіңізға comprehension, яғни түсінігіңізге бір минус кетті дей беріңіз. Неге? Түсіндірейін. Қандай да бір тіл оқыған кезде ерекше назар аударатын нәрсе бас кезінде мүмкіндігінше сол тілдің нақ ашық бейнесіндегі, яғни мысалы ағылшын болатын болса, ағылшын адамдарының сөйлеген сөзін ғана естуіңіз қажет болады. Өйткені бастапқы кезеңде сіз тілмен әлі таныс емессіз, тілдің не екенін білмейсіз. Мысалы ағылшын тілі болатын болса, мүлде хабарыңыз жоқ. Және сіздің ең бірінші еститін нәрсеңіз, әлбетте сіз оны ақиқат ретінде қабылдайсыз. Және осыдан кейін, жаңағы I go to school'дан кейін сіз сол сөзді ақиқат деп, шын деп қабылдап қойыңыз мүмкін. Қалай дегенмен сіз естіген нәрсе сізге әсер етпей қоймайды. Осыдан кейін әртүрлі шатасулар басталады. Екінші, қандай да бір тіл оқыған кезде ең басында оқу керек нәрсе ол тілдің негізі, яғни базасы. Және қандай да бір ақылы курсқа барған кезде сіз мұғалімге сізге қарапайым мен барамын, мен келемін деген сөзді үйрету үшін ақша төлейтін боласыз. Алайда шын мәнінде соның бәрін өзіңіз-ақ оқып алуға толық қабілетіңіз бар. Ал енді ойлап көріңізші, beginner дәрежесі кем дегенде 6-7 жастар баланың оқитын программасы. Бұл нәрсені оқу үшін сізге міндетті түрде ақша жұмсап, мұғалім жалдау керек пе? Үшінші, мен курсқа барып жүрмін ғой, үйде оқуымның қажеті жоқ. Қателігі. Өзіңіз-ақ түсінгендей, сіз қандай да бір ақылы курсқа, сабаққа қатысқан кезіңізде, сіз тек қана сол курсқа барған кезде ғана оқуға дағдыланып қаласыз. Алайда шын мәнінде тіл оқу ол тек қана мектеп қабырғасындағы партада отырып оқитын нәрсе емес.
Тіл оқу бұл бүкіл әлем. Тіл оқу бұл сіздің күнделікті өміріңіз. Сол үшін де тіл оқуды тек қана сыныпқа қамап қоймай, бүкіл өміріңізде қолдануға дағдыланыңыз. Күнделікті өміріңізде қолдануға үйреніңіз. Егер де сіз қандай да бір тіл оқып жүрген болсаңыз, немесе оқыңыз келетін болса, немесе өзіңіз оқып бастадыңыз, алайда жүйесіздік, сөздік қор жаттау, практика жетіспеушілігі деген сияқты қателіктерге ұрынған болсаңыз, онда сіздер үшін өзімнің жеке тәжірибеме сүйеніп жазған 1 жыл бір тіл кітабын ұсына аламын. Бұл кітап арқылы сіз қандай да бір тілді қалай оқу керегін, оған тіл оқу үшін қанша уақыт керегін, және де өзіңіздің миыңыздағы қандай да бір тіл оқуға қатысты кедергілерді жеңетіндей, сонымен қатар өзіңізге сенімділік ұялататындай, сонымен қатар бұл тек қана теориялық материал емес, шын мәніндегі тілді қалай оқу керек практикалық құралдары бар осындай кітап болып табылады. Егер қызық болатын болса, төменде сілтеме бар, сайтқа кіріп толық ақпарат ала аласыздар. Жалпы видеоны қорытындылай келе, кез келген адам тұрған жеріне қарамастан, финанстық жағдайына қарамастан, қалаған тілін оқуына толық мүмкіндігі бар дей аламын. Және де сіздің оқуыңыз керек болған материалдар интернетте тегін, көбінесе ағылшын тіліндегі материалдар шаш-етектен, яғни саны жоқ, көп, кез келген тақырыптағы материал таба аласыз. Сол үшін де қолда бар мүмкіндікті пайдалануға асығыңыз. Тіл оқу сіз ойлағандай қиын емес. Әлбетте, көп адамдар тіл оқуды шын мәнінде қиын, еске сақтай алмаймын, сөздер жаттай алмаймын, сөйлей алмаймын деген сияқты әртүрлі қиындықтарын айтып отырады. Алайда шын мәнінде Абай атамыз айтқандай, ісім өнсін десең, ебін тап демекші, не нәрсе істеген кезде оның бірінші кезекте дұрыс жолын таба білу қажет. Және де бұл видеоның мақсаты сіздерге осы мәселемен көмектесу болып табылады. Егер видео ұнаған болса, лайк қойып, егер әлі тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қойыңыз. Тіл оқуды ешқашанда бір-бір күнге тоқтатпауға тырысыңыз. Тек алға, барлығы өз қолыңызда. Абай атамыз айтқандай, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап демекші, әрекет етуді тоқтатпайық. Видео сіздерге пайдалы болды деп үміттенемін. Келесі көріскенше сау саламатта